Дашталларымыз әсірлер дауамында ата-бабаларымыздың бейбаха дөрөтпесі, хасыл гауһар сөзлері жәмленген ерте тарихтың айнасы десек болады. Өтміштегі уақиялар текарында көркем дөрөтпенің пайда болуының өзі халық сөз өнерін қадірлегенінен, шайырлық, атқарушылық шеберлікке ие болғанлығынан дәрек береді. Біз өткен көрсетулерімізде 40 қыз дастан уақиялары дөрелу тарихы хақында сөз еткен едік. Бүгін дастанның көркемлік өзгешеліктері, уақиялардың баянлануы туралы сөзімізді дауам еттіреміз. Görmeymin sen pakırdı, tezden mingesin artıma, atanız toylanay şakırdı. Esitip tazınay söyledi, hanlar kuradı, akşatırdı, sözді tanıydı, kasbatır. Kayaktan olgan boluptu, baynağı bizden ey şakırdı. Жаңа ғана саламаттың естіп отырғанымыздай халықта гәп бар. Қызға ашық болған патшалар, қызға ашық болған отшағар, қызға ашық болған батшағар дегендей, бұл жерде ол жұрым ба, ол сәйеке ме, ол басқа бір шопан ба, кім болуынан, патша болуынан, хан болуынан қатты нәзір, палуан болуынан, батыр болуынан қатты нәзір, бұл жерде ол жұрымның адам екенлігі, оның көззаллықтың шайдасы екенлігі, көззаллықтың құрбаны екенлігі, сол көззаллыққа, сұлулыққа ашық екенлігі жүре бір yoğuşlu жылланып жатырды. Қараңыз, бұл жерде жеті жұртқа дүнияның жүзіне түсті хабарың дегендей сом алтыннан жаралған, Тұрқыбайдың сом алтыннан жаралған Гүлайымның келбеті. Бұл оның сыртқы көззаллығы. Осы сыртқы көззаллығына оның әскери илипасы, оннан да жарасымды түске еніп, ол батырлық, қаһарманлық, рух бағыш етіп, адамлардың көзін қызықтырып, әуесін келтіріп, әмме сол Гүлайымды көрмеге ашық. Гүлайымға өзінің кеуіл сезімдерін айтуға ашық. Бұл енді Гүлайымның сыртқы келбеті. Ал оның ішкі келбеті, ішкі көззаллығы, онынан да сұлу. Себебі ол Гүлайым бұл елдің ары үшін, намыс үшін, қыз да болса, басын тігіп, бір жігіттей, әттегі бір жігіт емес, 1000 жігіттің атқаратын қызметін, бір елдің батырларының атқаратын қызметін атқарып, қасына 40 қызын ертіп, әскери істерге шайланып, келешекте елге болатын қауіптен қорғану үшін, қорған қала түсіп, қызларын батырлыққа үйретіп, елдің ары үшін, қарасыздық үшін, еркілік үшін күресу оның басын еді. Бұл демек, дастанда Гүлайым сыртқы сұлулығы жағынан, ішкі кеуіл кешірмелі көззаллығы жағынан бір-біріне үйлесімді көззаллық. Көззаллық гармониясының символы Гүлайымның келбеті, Гүлайымның ішкі дүниясы. Міне осы гармония, қаһарман образындағы бар гармония, сұлулық, көззаллық гармониясы дастанның өзінің көркемлігінде де жүтті күшлі сезіліп тұрады. Сол үшін бұл дастанды барлық алымлар, ол Жданка ма, ол Андриан па, ол Толстоп па, ол басқа да ол Климович па, ол Луи Арагон ба, я болмаса біздің өзіміздің
түпкілікті ілімпаздарымыз Мақсетов пе, Сағитов па, Айымбетов пе, Дәуқараев па, қалеген ілімпазды қарасаң, бұл дастан көркемдік жағынан ең көзал дастан деп бағаланады. Екеуміз атқан ай мінейік, ауыз бірлікке келейік. Ғашықтықпенен бас қосып, армансыз дәуран ай сүрейік. Кейніңе сенің ай ермеймін, тіріде еркімді бермеймін. Неше жыл азап берген жоқ, атамның жүзін ай көрмеймін. Сыр шашпағыл жақын жатқа, қалма қалайық қабатқа. Құтылайын мен қарыздан, егленбестенмін гүл атқа. Ашық етіңіз арамды, қыздырма заңғарай жарамды. Қайтсаңа заңғардың қызы, көрсетті бізден ай қараңдың ай. Ұлы алымлардың форма менен мазмұнның бірлігі, мазмұн менен форманың бірлігі көркем шығармадағы көркемліктің басылық талыпларының бірі шарты деуінің мәнісі ұсында. Осы жағынан дастан бұл талапларға осы шартке толық жауап беретін дастан. Екіншіден, дастан бұл формасы бойынша қаһарманлық дастан әлбетте. Қаһарманлық дастан, осы қаһарманлық мазмұнға сай қаһарманлық форманы да талап еткен. Қаһарманлық форма міне жаңағы айтқанымыздай қызлардың әскери іске таярлықлары, ел қолға таярлықлары, әскери ойларды үйренуі, әскери күреслерді, сavaşларды үйренуі, ұлыма ел қорау үстіне әскери жақтан тіс тырнағына дейін құралланған дегендей, әмме бұлатығын қауіп қатерге елді қорғауға сай тұруы бұл дастанда міне жаңағы біз қаһарманлық мазмұн талап еткен, қаһарманлық форма талап еткен қаһарманлық мазмұнның белгісі келген көрінеді. Шынында да тарихта Қарақалпақ хаял қызларының мәртлігі, көзаллығы һәм ділуар сөзге шешенлігі хақында жүдә көп мағлуматлар, көркем шығармалар бар. Хаял қызларға арналған дәсталларымыз ұсындай хақиқатлық тикарында дөреген, шайыр жырауларымыз шеберлікпенен жырлап бүгінгі күнімізге жеткерген. Дастанда бір-біріне байланысатын har қилы образлар болады. Міне осы образлар арқалы уақиялар сенімлі һәм тартымлы болып тыңлаушыны жақсы тәріпке қарай ұмтылдырады. Дастанның және бір поэтикалық құллығын көрсететін нәрсе бұл дастанда қаһарманлар образының жасалуы болады. Біз білеміз, ауызекі көркем дөретпелерді көбірек қаһарманлар образы жаралғанда бұл гиперболизм менен, фольклорлық гиперболизм менен, асыра сілтеулер менен жаралады. Әміне айтайық, бір көлдің суын бір көлге құйып адырған, бір таудың тасын бір тауға ұрыстырып адырған, дәу қаһарманлар үлкен. Мадамның қиялы орас келмейдіғын. Ал енді бұнда Қырғыз дастанында, Едіге дастаны сияқты қаһарманлар бұл көбірек тұрмысқа жақын қаһарманлар. Біздің менен сіз күнде көріп жүрген, білетұғын, бізге таныс, хақиқи инсан деген, адам деген табиатқа лайық тұрмыстан болу мүмкін, болып атырған қаһарманлар образы екенлігін көруге болады дастанда. Сондықтан да дастанда көбірек қаһарманлардың сыртқы пішімінен көрі, сыртқы пішімін сөйлеуден көрге, олардың рухи дүниясын ашып беру, ішкі кесімбелерін беру дастанда көбірек орын алған. Айтайық, мәселен, Гүлайының ішкі кесірмелерін берген жерде, мәселен, Мейвалы атауына кетіп, елден бөлініп шыққанда,
әскери істерді үйреніп отырғанда, елін сағынып, Ақтамгердің әрекетлерінен сетем қалып, түс көріп, түсінде бір әжайып, қорқынышлы, үрейлі затларды көріп, сонда толғанатын орынлары бар. Бұл орынлар әлбетте дастандағы қаһарманның ішкі кешірмелерін беру шеберлікте, қаһарманның көбірек тұрмыстағы реал қаһарманға жақындығын көрсететін белгілер. Міне Саламатжан дастандағы осы орынлардан анары айтқанда Гүлайымның Ақтамгердің әрекетлерінен сетем алып, болашақ қауіпті сезіп, қызларыменен өзінің ой пікірлерін бөліскен жерлерінен бір-екі ауыз айтып берсең. Bedelerge bitkim yetip saldık yer, minip çıktık omravdan, aktı ter, kuş vermeydi alıp kaçtı, ıskırıp neni sizdi mına oturan Ақтамгер. Kara tasqa kayrap basıp tuyağın okuranıp karaydı uyak bıyağın. Can yoldaşlar bul sözümü şuvap ben ne sebepten tüküreydi kulağın. Katı jilge çatır жалын taraydı, kısneydi at sesli jirdi jaradı, şabıtlanıp күні түні Ақтамгер қайта неге көкке қарайды. Şakırsam da şakkan şavı kelmedi, тұрып қалды ұрсам тағы жүрмеді. Іркілместен жуап берің қырық қызым, көп тепсініп неге жемеді. Рахмет, саламат бол. Міне көріп отырғанымыздай, дастандағы бұл орынлар әфуайы ырғақ, әфуайы ритм, әфуайы ұйқас емес. Бұл жерде ұлыма фольклорға тән болған, көпшілік дастанлары тән болған қаһарманның сыртқы пішінін сөгетлеуден гөрі ішкі дүниясын сөгетлеу басымырақ екенлігін, ал қосық құрылысында да сол қаһарманның ішкі дүниясын беруге сәйкес шұбыртпа ұйқастан гөрі шалыс қосықларға тән шалыс ұйқаслардың көбірек орын алғанын көреміз. Бұл деген сөз жыраушылық өнердің қосық өнеріне, жазба поэзияға жақынласуы, эволюциясы деген сөз. Оны біз тек қана осы қатарлардан емес, Гүлайымның характеріндегі, образындағы ішкі кешірмелерден емес, ал оның образындағы өсіп, өзгеру эволюциясынан да көруге болады. Жыраулар, Құрбанбай жырауда, қияс жырауда, әсіресе қияс жырау, Гүлайымды бірден батыр дәрежесіне әкелмейді. Оның образына берген сызғыларда, жыраушылық сызғыларда, штрихларда
қияшырау қаһарман образының өсу эволюциясын жаратады. Бұл батырлық жыраудың көрсетуі бойынша, жырлауы бойынша бұл батырлық Гүлайымдағы. Тарихи зәрлік, уақыт, заман талап еткен, халық талап еткен батырлық. А бұл бұрыннан кетірген милли менталитет. Біздің айыл қызларымызға тән белгілер. Себебі Гүлайым бұл жолды бірінші рет жүріп отқан емес. Гүлайымның басында бұл тағдыр бірінші рет түсіп отқан жоқ. Біздің айыл қызларымыздың мың жылдардан бері осындай тағдырларға гіріптар болғанлығы бұл тарихи тұрмыс хақиқатлығы. Себебі біз Тумаристен тартып алатын болсақ, Тумаристе мәселен айыл қызлар біздің эрамызға дейін 6-4 әсірлерде қолына құрал алып, ерлердің орнына саваш майданына шығып, сыртқы шорлармен қарсы күресуі, бұл сол дәуірдің тарихи хақиқатлығы. Тумарист жасаған дәуірдің тарихи хақиқатлығы. Себебі бұл дәуірде жаугершілік, қырғын ұрысылар, басып алушылық ұрысылар жүдә көп болып, ерлер көбірек әскери істерге тартылып, ел қорғау ісіне зәрри түрде әйел қыздар майданға шығуға себеп болған. Сүйінбейге сұлудан тартып, Сарша айым дастында, әттегі мәспәтші дастанда Айпаршаға дейін ана біздің халқымыздағы әйел қызларды ұран тұтқан Ақшолпан, Арухаллар Гүлайым үшін үлкен үлгі болғанлығын, оның қаһармандық ісіне келуге, қаһармандық іс көрсетуге жол болғанлығы, дәстүр болған, осының өсіп өзгеруіне, қаһармандық жолға келуіне, қаһарман образында осындай әскери патриотлық істердің пайда болуына, қаһармандық істердің жаралуына, оның алдындағы әйел қызлардың істеген ерліктері үлгі болғанлығын айтады. Демек, бұлда қаһарман образының эволюциясына әтібар беру, бұлда әлбетте көбірек жыраулардың ауызекі поэзиядан, фольклорлық поэзиядан индивидуал творчествоға, шайырлыққа өсіп отырғанлығынан дерек береді. Әр бір дастанның өзіне тән уақиясы, өзіне тән тарихы бар. Көркем, мазмұнлы сөзлер менен тарифлену тәртібі бар. Қырқыз дастандағы хаял қызлардың мәртлігі суретленетін қатарлар арқалы тарихта аты аңыз әпсаналарға айланған хаяллардың келбеті көз алдыңа елеслейді. Дастан әсірлер давамында тыңлаушыларға күш-қуат бағышлаған. Соның ұшында көркемлік жақтан да бай сөзлік құрамға ие дасталарымыздың бірі болып есапланады. Біз келесі көрсетулерімізде және де осы дастан хақында сөзімізді дауам еттіреміз.